Алматы облысында ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерді пайдалану өз деңгейінде жүргізілмей отыр. Бұл облыстық прокуратура тексерісі кезінде анықталды. Сондықтан пайдаланылмай бос жатқан жерлерді мемлекетке қайтару процесі жалғасып жатыр. Толықтырып тілшіміз баяндайды. Егер жерді 2 жылдан астам уақыт пайдаланбаса, оны мемлекетке қайтаруға мәжбүр. Мәселен, бір Жамбыл ауданында жыл басынан бері 174 гектар жер анықталып, мемлекет меншігіне қайтарылды. Мамандар мәліметінше, олардың дені 1998 жылы мектепке бөлінген арнайы жерлер болып отыр екен. Гүлфайрус Бухатова Жамбыл ауданының тумасы, Ұзынағашта Сейдахмет Бердіқұлов атындағы орта мектеп директоры. Айтуынша, мектебіне 1998 жылы 9 гектар жер берілген. Яғни жергілікті билік оқушылардың өндірістік тәжірибе жұмыстарын жүргізу үшін арнайы бөлген. Бірақ қазір бұл жерді оқушылар қажет етпейді. Сондықтан 9 гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Мектептің 9 гектар жері болған, мектептің мақсатына қажетіне пайдаланбағаннан кейін аудандық прокуратураның ұсынысы бойынша үкіметке қайтадан қайтарылды. Аудандық прокуратура тарапынан жүргізілген тексеріс барысында білім ордаларына бөлінген, бірақ қолданылмай жатқан тағы 3 жер телімі анықталды. Яғни 174 гектар жер 10 жылдан астам бос жатқан. Олардың кадастрлық бағасы 18 миллион теңгеге жуық. Прокуратура шешімімен аудан әкімдігі аталған аумақты мемлекетке заңды түрде қайтарып берді. Прокуратура района проведен анализ применения земельного законодательства. Аталған факты бойынша аудан прокуратурасы тарапынан аудан әкімінің атына заң бұзушылықты жою туралы ұсыныс келтіріліп, ұсыныстың қарау нәтижесі бойынша аталған 174 гектар жер учаскесі мемлекет тарапына қайтарылды. Алдағы уақытта бұл бағыттағы жұмыстар жалғастырылады. Сонымен қатар, бұл ауданда ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерді пайдалану өз деңгейінде жүргізілмей отыр. Мәселен, аудандық прокуратура биылғы тексеріс кезінде 22 мың гектардан астам аумақты алып жатқан 59 жер учаскесі тиісті мақсатта пайдаланбаған анықталды. Қатарында 2 жыл бойы игерілмей келе жатқан жерлер де бар. Мамандар бұл мәселені еліміздегі дағдарыспен байланыстырады. Менің ойымша, бұл мәселеге қаржы тапшылығы себеп. Техника қымбат, тұқым қымбат. Қалтасы көтеретіндер жерді игереді, ал шамасы жоқтар істерін орта жолдан тастауға мәжбүр. Басты себеп осы. Жалпы Жамбыл ауданында мемлекет тарапынан берілген жерді өзге мақсатта пайдалану фактісі тіркелмеген. Мадина Берқызы, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы, Жамбыл ауданынан.